Гонконгте демократиялық сайлаудың өтуін талап еткен ереушілер шахардың орталық көшелерін қоршау қалды. Осыған байланысты көптеген басты жолдарда көлік қатынасы қиындап, билік 200-ден астам автобус бағытын тоқтатуға мәжбүр болды. Айта кетейік, Гонконгте ереуілдер бірнеше күннен бері туластар емес. Шараға қатысушылар шахар әкімшілігін сайлаудың демократиялық жолмен өтуін табандап тұрып талап етуде. Ал бұған дейін лауазымды қызметкерлер Бейжің тарапынан тағайындалатын еді.